Barchamızga Nauruz kutlu bolsun. Nauruz kutlu bolsun. Biz bugün sizlerdi bekir şakırgan joqpız. Audarspaqqa şakırdık. Rahmet. Audarspaq batıldıqtı, yeptilikti qajet etetin Qazaqtın ulttı oyna. Al bugün sınğa tüsetin Änşi Muhtar Xanzada. Jäne Mäldi Däurenulı. Aldımen oyun şartımen tanıs bolayık. Қатысушылардың мүмкіндігі тең болу үшін мұнда салмақ маңызды. 62-68 келі жеңіл салмақ, 70-80 келі орташа салмақ, ал 90 келіден жоғарылар жоғары салмақ категориясы бойынша бақ сынайды. Жекпе-жек нәтижесі астыңыздағы тұлпарға да байланысты. Сондықтан ат таңдауға бейжай қарамаңыз. Алдымен анықтап алайықшы, ұлттық ойынға қатысатын ат таңдағанда нені ескеру керек? Қайырлы күн, Жәнібек мырза. Қайырлы күн. Таңдағанда нені ескеру керек? Аттаңдағанда ол қай ұлттық спорттың түріне, мысалға көкпарға болса, омырауы кеңдеу оған дұрыс. Өйткені көкпарда білесіздер, аттар бірін-бірін итереді, қағады, соғады. Ал бәйге болса, бәйгеде аяғының жеңіскелігіне қарайды, шоқтығының биіктігіне қарайды. Ол әр спорттың енді былай айтқанда мына ат болмайды мына спортқа, мына ат болады деген бізде ондай жоқ ұғым. Өйткені ол әрбір аттың өзінің бабына да байланысты. Бәйгеде айтады, бабы мен бағы сай келсе ат шабат бірінші орын алады дейді ғой. Сол сияқты ол және де ең маңыздысы бұл жерде ұлттық спортта үстіндегі шабандозға да байланысты. Шабандоз тақымы бос болса, көкпарда мысалға ол аттың мықтылығынан пайда жоқ. Ал бәйгеде үстіндегі жәкеге де байланысты отырған балаға. Баланың жалпы ат жылқымалы негізі адамды сезеді өзі. Жан дүниесін бәрін сезеді. Сенеді соған. Бұрынғы батырлардың аттары сенгенін соншалықты жаудың ортасына кіріп кете беретін болған. Жаудың ортасына кіру деген ол атқа да жүрек керек. Ол жүрек үстіндегі батырға да байланысты, үстіндегі отырған шабандозға да байланысты. Ал олай болса дайындықтарыңыз қалай? Дайындық өте жақсы, аттың құлағында ойнайын деп айта алмаймын, бірақ енді Мади бауырымыз өзінің ауылға дейін, ауылда әлі күнге дейін аттарың барша үйде, иә? Иә, шүкір. Енді бұл жігіт мықтырақ деп ойлаймын, өйткені біз енді ауылда, қалада көп жүргеннен кейін барынша бәстесіп көрейік, иә? Болды. Сәттілік. Давай. Достық жеңді, әрқашанда жігіттеріміз мықты болсын. Аман болыңыздар, Наурыз құтты болсын, ағай. Таң студия бағдарламасының барлық шарылымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басыңыздар.